Жамбыл облысында мектеп бітірушілер мінген көлік жол апатына түсіп, жүргізуші қыз көз жұмды. Ресми дерекке сүйенсек, ағасының темір тұлпарын айдап кеткен 21 жастағы бой жеткен рөлге ие бола алмаған екен. Ал көлік ішінде болған өзге үш жолаушы түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Дәрігерлер олардың жағдайы тұрақты деп мәлімдеді. Белгілі болғандай, жастар Жаңатала Бақтуған бағытында жолға шығыпты. Айта кетейік, жыл басынан бері аймақта тіркелген 449 көлік апатында 51 адам өмірі қиылып, 700-ге жуығы жарақат алған. Toyota Camry маркалы автокөлігінің қатысуымен орын алған жол-көлік оқиғасы бойынша қылмыстық іс тіркелді. Автокөлік айып тұрағына қойылып, тиісті сараптамалар тағайындалды.